Отандық өнімдер батысты бағындырды. Қазақстандық жас дизайнер Айдана Омарова Лондонда өткен Silk Road Fashion сән қойылымына қатысты. Ол қазақы нақышта және заманауи стилде тігілген киім топтамасын британ жұртшылығының назарына ұсынып, зор қошеметке ие болды. Тұманды Альбиондағы тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы баяндайды. Айдана Омарова кутюр сән үйі Амабель брендімен бірігіп, заманауи стиль мен қазақи нақышты ұштастырған өнімдерін ұсынды. Кардигандар мен сыртқы киімдер талғамы жоғары британ жұртын таң қалдырды. Сала мамандары бұл топтама Ұлыбритания астанасында өтетін Лондон сән апталығында да көрсетілу керек деген ұйғарымға келді. Британ сән кеңесінің мүшесі ретінде осындай қойылымдарға қатысып, жаңа дарын иелерін іздейміз. Меніңше Айдана кутюр және Омабель бренді шетелдік нарыққа сұранып тұр. Мен мұндай дизайнды батыста бұрын-соңды көрген емес. Сән қойылымының тақырыбы Жібек жолынан Лондондағы Пальмаль көшесіне дейін. Эксклюзивті киім дизайнері Айдана Омарованың бұл жолда жолы болған секілді. Ол жоғары сұраныстағы Амабель тері және былғары бұйымдары салондар желісінің акционері. Бұған дейін Айдана Омарова дизайнерлік топтамасын Италия, Франция және Германияда көрсеткен. Болашақта бізде Лондон қаласында және де басқа елдерде, шет елдерде жеке коллекциямызды, брендімізді және дүкендерімізді ашатын ойымыз бар, жоспарларымыз бар. Қазір бізде Түркия елінде, араб елдерінде, Дубай қаласында және де басқа елдерде дүкендеріміз бар. Қазақстанның өнімін бүкіл әлемге паш етуге тырысып жатырмыз. Іс-шара Қазақстан мен Ұлыбритания арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастың орнағанына 30 жыл толуына орай өткізілді. Ғалымжан Қарманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін.